Насихатына сеніп, Шыңғысхан жауыз, Шыңғысхан басқыншы, Шыңғысхан қанышер дегенге сеніп, біз бабамыздан безіп кеткенде, Шыңғысханға ие болған моңғолдар дедім. Енді әр нәрсенің уағы бар, Шыңғысхан отанына қайту керек. Ғұлама болудың керегі жоқ Шыңғысханның түрік екенін білу үшін. Шешесі нағашы жұрты Қоңырат. алған бәйбішесі бөрте Қоңыратты. Одан туған 4 ұл түгел түрік қыздарын үйленген. Бүкіл Шыңғысханның әскерін басқарған бас қолбасын ояндар кім? Бүкіл Қытайды бағындырып берген Мұқалы Жалайыр. Атақты Жебен оян Арғын. Ал Шыңғысхан әскерін бүкіл Мысырға дейін бастап барған атақты қолбасы Кеттұқа Найман. Алтын Орда 3 ғасыр бойы Евразияны билеп тұрды. Орыстардан ұмытпайды өзінің кімге бодан болғанын. Шыңғысханды түрікке жақындатпаудың барлық шарасын істеді олар. Аз қалып моңғолдарға, мынау сендердің бабаларың, мынаған ие болыңдар деп соларға ұстатып қойды. Шыңғысханның заманында моңғолдар 20-30 мың ғана шамасындағы аз тайпа болатын. Шыңғысханның жер қайысқан қалың әскерін жасақтау моңғолдың қолынан келмейді. Тарихты өтіріктен тазарту керек. Қытайлар не жасады? Кино, әлгі көп сериал. Құрылтойлар арақпен басталады, арақпен аяқталады. Шыңғысханның әулеті олай болмаған. Арақ ішпеген о кезде. Қазір дәлелденіп отыр, Шыңғысхан ислам дінін ұстаған. Бүкіл өрендері де бәрі де. Ал керек болса. Еще одна монета, отчеканенная с именем Чингисхана, является ценным историческим артефактом. Она была изготовлена в городе Газна примерно в 617 и 618 годах, то есть в 1221 и 1222 годах. На лицевой стороне монеты написано «Аль-Адиль» – справедливый, «Аль-Азам» – величайший, «Чингис-Каан» – Чингис-Каган. Перевод – справедливый, великий из великих, Чингис-Каган. На оборотной стороне монеты написано «Аль-Насир» – защитник, Аль-Дин Аллах, вера Аллаха, Амир Аль-Муминин, повелитель правоверных, главнокомандующий мусульман. Перевод – защитник веры Аллаха, повелитель правоверных. Этот исторический артефакт стал известен благодаря нумизматическому аукциону Бактрианумис. Отаршылар